2-ші дүниежүзілік соғыс. Бұл күллі адамзатқа орны толмас өкініш әкелген қаралы оқиғалардың бірі. Сол зұлмат жылдарда елді жаудан қорғау үшін 11 одақтас республикадан жиналған 100 мыңдаған жауынгер фашистік басқыншыларға қарсы қиянкескі шайқастар жүргізді. Бұл қатарда майдан шебінде ғана емес, жау тылында жүріп ерлік көрсеткен жерлестеріміз де көп болды. Іргелі зерттеулердің нәтижесінде 2-ші дүниежүзілік соғыста Кеңес одағының батыры атанған қазақстандықтардың саны 615 адамға жетіпті. Көш басында Бақтыораз Бейсекбаев, Қасым Қайсенов, Рахымжан Қошқарбаев және Сағдат Нұрмағанбетов сынды батырларымыз бар. Мен туды қолым алдым да, бір бұрышына сия қарындаш пен Григорий Булатов, Қошқарбаев 674-ші полк деп өзіміздің атымызды жаздым. Сонда Булатов тұрып, мұны жазып лейтенант жолдас дұрыс істеді. Кім білет, біздің өліп қалуымыз да мүмкін ғой. Солай бола қалған күнде, біздің мұнда келгенімізді, қай полктан екенімізді, ешкімнің білмей қалуы да мүмкін деді. Сонда мен Гришаға былай дедім. Гриша, біз өлуге бара жатқанымыз жоқ. Тапсырманы орындауға, қызыл туды қадауға келе жатырмыз. Орыс 2-ші майдың таңертеңіне дейін созылды. Міне сонан бері 30-шы апрель, менің дүниеге 2-ші рет туған қуанышты күнім. Осы тұста Рахымжан Қошқарбаевқа Рейхстагқа жеңіс туын тіккені үшін жауынгерлік қызыл ту ордені және 2001 жылы халық қаһарманы атағы берілгендігін айта кету керек. Бұдан бөлек ерен ерлігімен 2 мәрте Кеңес одағының батыр атағына ие болған 4 бірдей қазақстандық ұшқышымыз да бар. Олардың қатарында 155 рет әуе шабуылын жеңіспен аяқтап, соғыс аспанында атой салған Талғат Бегелдиновты айрықша атап айтуға болады. Майдан шебіне таяғанда жердегілер бізге қарай жаудың жойғыш ұшақтары бет алғанын ескертті. Оң жағыма қарасам, мистер Шмидт маған қарай ұшып келеді. Мистер Шмидтті бірінші көруім жақындап келді де жалт бұрылды. Не істер екен деп әр қимылын жіті қадағалап келем, соңыма түсіп алды. Аспанда жойғыш ұшқыш пен шабуылдағыш ұшақтың шайқасы басталды. Өліспей беріспеуге бел будық. Бір мезгілде мистер Шмидт ұшақ мылтығының қарауылына ілінді. Оқты жаудырып жіберіп едім, жау ұшағының түтіні бұрқ ете қалып, төмен қарай құлдилады. Ұшақты кері қайтарып, аэродромға келіп қондым. Сұрапыл соғыс жылдары тек ер азаматтар ғана емес, нәзік жанды аруларымыз да қолына қару алды. Айталық, қазақ қыздары Әлия Молдағылова мен Мәншүк Мәметоваға ерен ерлік үшін Кеңес одағының батыры атағы берілсе, қазақстандық жалғыз ұшқыш қыз Хиуаз Доспановаға алтын жұлдыз бен отан ордені және Қазақстанның халық қаһарманы атағы берілді. Бір қынжылтатыны 207 рет майдан даласындағы ұрысқа қатысып, сан мәрте жаудың тас қамалын бұзған даңқты жауынгер, әскери қолбасшы, полковник Бауыржан Момышұлына тиісті марапат дер кезінде берілмеген. Халықтың өзі батырым деп танып құрметтеген қаһарман қолбасшыға тек соғыс аяқталғаннан кейін жарты ғасыр уақыт өткенде Кеңес одағының батыры және халық қаһарманы сынды атақтар берілді. Ұлы Отан соғысы біткен кезде менің жасым 35 еді. Ол кезде 9-шы гвардия дивизиясының командирі болатынмын. Ал бүгін болатын болса, жасым 70-те. Аман есен соғыстан өзінің азаматтық борышын орындап қайтқандардың бірімін. Біздің өміріміз өте қиын жағдайда болды. Әсіресе бәрін айтып бірін айт дегендей, Ұлы Отан соғысы адам тарихында бірінші үлкен соғыс. Жалпы сұрапыл соғыстың соңына дейін 12 қазақстандық дивизияға құрметті атақтар берілсе, 110 отандасымыз 3-ші дәрежелі даңқ орденімен марапатталған. Бұл майдан даласында ерлік көрсеткен боздақтарымыздың бір бөлігі ғана. Өшпес ерліктің, өлмес рухтың үлгісін айналған батырларымыз қашанда ел жадында мәңгі сақталады.